Сәлем оқырмандарым. Қазақша каналға тіркеліп лайк басып қолдап кетіңіздер. Анамның тағдырын қайталадым. Анам менің әкеме үйленбей тұрмыста болған. Күйеуі басқа әйел алып алған, сол себепті анам шыдамай кетіп қалған екен. Иә, әңгіменің басын осымен бастадым. Қызық болса соңына дейін оқыңыз. Қазір жасым 21-де. Иә, 21-де болсам да тұрмысқа шығып тіпті ажырасып үлгердім. Оның барлығын жаймендеп түсіндіремін. Анамның бұрынғы күйеуінен бір ұлы бар. Ол ағам қазір үйленген, үй жайы бөлек. Бұрынғы күйеуі анамды елемей басқа әйел алған соң, анам нағашы ата әжемнің үйіне барып тұрған. Шамамен 2 жылдай. Ол кезде ағам 25 жаста болған екен. Біраз уақыттан соң нағашы әпкем анамды бір жігітпен таныстырады. Бірақ анам оны ұнатпаған көрінеді. Себебі ол өзінен 13 жас үлкен, әрі құлағы естімейді. Қанша қарсылық танытса да нағашы әпкем анамды көндіріп, ақыры сол кісіге тұрмысқа шығуға мәжбүр қылады. Ол заманда ажырасып келу деген тозақпен бірдей. Намыс, ар, ұят деген мықты ұсталған. Ақыры анам көніп болашақ күйеуімен жолығуға барады. Кездесуде ол күйеуінің құлағы дұрыс естімейді. Барлық нәрсені айқайлап айтуға тура келеді. Алатын зейнет ақысы бар. Құлағында арнайы құрылғысы да бар екен. Күйеуінің 3 қыз бір ұлы бар. Олар анасымен бірге бөлек тұрады. Алимент төлемейді екен. Анам Ерман ағам туралы айтқанда, оның өзімен бірге алып келуге түбегейлі қарсы болған көрінеді. Сол сәттен бастап Ерман ағам нағашы атам мен апамның жанында болған. Тіпті нағашы атамның атына жазылған. Аты жөні Жұманов, Ерман Жұманұлы. Көп ұзамай анамды үйден алып кетіп, шағын салтын жасап, өз үйіне қондырды. Одан соң анам жаңа ата енесімен көп уақыт тұрмай бірден қалаға бөлек шығып кетті. Біраз уақыт пәтер жалдап сандалып жүріп, жатақханадан бір бөлмені. Аяғы ауыр болған екен. Әкем базарда біраз уақыт жүк тасушы болыпты. Анам болса бір үлкен супермаркетте еден жуушы қызметін атқарған екен. Маған аяғы ауыр болса да біраз еңбектеніп тырбаңдап ақша жинаған екен. Көп ұзамай көктемнің 1 айында мен дүниеге келдім. Иә, есімім Назима, әкем қойыпты. Мен туылғанда да анам мені де жұмысқа ертіп алып барып істеген екен. Көп ұзамай сіңілім Назира дүниеге келді. Оның да есімін әкем қойған. Ол менен 2 жасқа кіші. Екеу болғандықтан анамның жұмысында қиындықтар шығып, біраз үйде болдық. Жанымызда әкеміз болды. Ал анамыз күндіз түні жұмыс жасап жүрді. Бізге әкем қарады. Әкем қанша мүгедек, құлағы естімейтін, үлкен кісі болғанымен бізге мықты тәрбие берді. Жан-жақты шыңдады. Тазалықты мықтылап үйретті. Бірақ әкем мен Ерманның бастары сыйыспады. 2 қошқардың басы бір қазанға сыймайды деуші еді ғой. Екеуі үнемі ұрысып қала беретін. Себеп жоқ, бірақ ұрыс көп. Ермен ағам нағашы ата әжемнің үйінде тұратын. Назира екеуміз онда барғымыз келетін. Бірақ әкем ол жақта Ерман болғандықтан бізді үнемі жібермейтін. 4 немесе 5 рет қана барған шығармыз. Нағашыларымның үйіне барайыншы десем, әкемнің төбе шашы тік тұратын. Назира екеуміз бір мектепте оқыдық. Ол менен 2 сынып төменде болды. Арамыз 2 жас қана болғандықтан ба, тым тете болып өстік. Мен 11-ші сынып оқып жүрдім. Ал Назира 9-шы сыныпта болды. Екеуміз де сұлу әрі ұзын бойлы ақ құба болдық. Көп адам бізді байдың қыздары деп ойлайтын. Жүріс тұрсымызда көкіректігіміз, асып-тасып бара жатқан сөздеріміз біздің жағдайымызды білдіртпейтін. Біздің үй ішімізді бірен-саран ғана адам білді. Оның өзінде көршілеріміз ғана. Көп жігіттер сөз салып, қаладағы танымал студиядар жұмысқа шақыратын. Бірақ 18-ге толмағандықтан ол жерлерде жұмыс жасай алмаймыз. Арада біраз айлар өтті. Мен мектепті бітіріп кондитерлікке оқуға түстім. Сіңілім де 9-дан соң сол жерге түсті. Екеуміз үнемі бірге жүрейік деп бір жерді таңдадық. Бір жағы қаражаттың жеткен жері сол. Өмір тосын сыйға толы екен. Мен күтпеген жағдай мені таңқалдырып біраз уайымға салды. Бәрін бір Аллаға тапсырдым. Оқып жүріп, біраз выпечкаларды пісіруді үйрендім. Бір жағы модель ретінде жұмыс жасай бастадым.
Себебі бойының ұзындығы мен тіп-тіке жүретінін барлығын таң қалдыратын. Біраз ақша жинап алдық. Өзіміздің стипендиямыз да бар. Біраз жоспарларымыз бар еді. Бірақ әкем ақшамыздың барлығын алып алды. Құлағына жаңа аппарат алу керек екен. Сол үшін оған қатты қынжылмадық. Не дегенмен әкеміз ғой. Әкемнің денсаулығы біз үшін қымбат. Біреулер әкеге зар болып жүр. Әкемнің барына шүкір. Бірақ кейде әкем ұрысып жекіген кезде қатты ашуым келеді. Өмірмен алып, неге бұндай әке бердің деп Құдайға өкпемді айтқан кездерім болды. Бірақ кейін ұмытып кетемін. Алайда бәрібір іште бір нәрсе тұрады. Арада 1 жыл уақыт өтті. Әкем ойда жоқта мені оқудан шығарып алды. Ал сіңілім сол жерде оқып жатты. Маған: саған оқудың қажеті жоқ. Одан да бір жағы модель болып, бір жағынан тағы да бір жұмысты жасайсың. Әке, ол қандай жұмыс? Әкімшіліктен саған хатшының орнын тауып қойдым. Бас тартпа, мен мұны қанша уақыттан бері жоспарлап дайындап келем. Әрең дегенде тапқаным. Жақсы жұмыс. Жерде қалмайсың. Сенің модель болып жұмыс істеп тапқан ақшаңа жасанды диплом сатып алдым. Сол арқылы жұмысқа тұрасың. Әкетайым-ау, қалай бас тартамын? Бұл деген керемет қой. Оқымадым деп бастысын алма, сен үйдің үлкенісің. Отбасыңды асырау сенің мойныңа жүктеледі. Анам да қатты шаршап жүр. Қашанға дейін анаңның ақшасына жармасып отырамыз? Әрине әкешім, бас тартпаймын. Сіздерге қиыншылық көрсетпеймін. Уәде беремін әкетай. Хатшы ретіндегі жұмысымды бастап кеттім. Әкем айтқандай жасанды дипломмен тұрдым. Бірақ оны ешкім білмейді. Білсе қатты айқайдың шығары сөзсіз. Бақытыма орай қатты қиналмадым. Қағаз толтыру, бастыққа су, шай апарып беру. Барлығымен ойлағаннан да оңай жұмыс екен. Көбісі: қайда оқыдың? Қандай универ? Нақты қай салада деген сұрақтармен басымды қатырды. Бірақ ашып ешкімге еш нәрсе айтпадым. Қолым тимей жатыр деген желеумен көбіне құтылып кететімін. Күнделікті жұмысымды бітіріп қайтып бара жаттым. Бір көлік жаныма тоқтады. Өзі келісті, келген денелі, ірі жігіт. Үйіңізге жеткізіп салайын? Рахмет, өзім жете аламын. Бөтен ойым жоқ. Қорықпаңыз. Мазамды алмай әрі жүр. Мен сенен бөтен ойыңның бар жоғын сұраған жоқпын. Әрі қарай автобусқа отырып кеттім. Өзі бір түрлілеу секілді көрінді. Бірақ расында қорықтым. Бөтен көлікке отыру тым ерсі көрінді. Үйге жеткенше жанымды шүберекке түйіп келдім. Неге екенін бір түрлі қорқып отырдым. Бірақ неге қорқамын? Күнде барып келіп жүрген жерім. Жігіттер қараса, не болыпты, тым әдемімін. Қараса көз тоймайтындай Құдай ерекше қылып жаратты. Керісінше осындай ерекшелікке қуанып шүкірлік етуім керек. Тым қорқудың қажеті жоқ деп өзімді сабырға шақырудамын. Үйге келдім. Келсем маған құда түсіп бір бөтен ер мен әйел кісі келіпті. Бірақ жанында ешкім жоқ. Күйеу бала қайда деп әкем сұрақтың астына алып жатыр. Олар болса қазір міне жолда екен дейді. Әкеме қарап қоямын. Бөлмеңе бар дегендей басым бұрды. Дереу бөлмеме кіріп кеттім. Назира отыр екен. Одан не болғанын сұрай бастадым. Құрметті оқырмандар, жалғасы бар. Арнаға тіркеліп лайк басып жіберіңіздер.